Нормально, братишка, келесі атын дұрыстап жаттап жүр. В общем, маған айтпай концерт ұйымдастырған, бардақ қыламыз сахнаның артына кеттік ал. Кім бар, өу? Ән айтып бірден істейін жатырсыз ба сіз? Жоқ, мен хореографпын. Хореограф? Бір бей үйреттіңізші маған қазір шығайын. Билетті, қайсы қандай билет? Сізде флайерстан ба, скат концерт? Концерттің билеті ме? Оны білмеймін мен. Мен жаңа аэропортта істеймін ғой. Ой, рахмет. Маған ба? Қызыма да. Қызыңызға ол сала беріңіз. Маған жерде қуанып қалдым ғой. Брат, өшін бүйтіп жүрші. Мен шыққан кезде бір айқайлап, поддержка беріп отыршы андай. Жоқ, бишімін ғой, мен билеген кезде. Самат жаңа, Владимирна деді. Поддержка берді да бір адам да. Бересіге поддержка. Істедіңдер ме? Тәнті олдым. В общем, концертте Салтанат Ая бар екен. Кіріп шығамыз кетті. Қалайсыз Салтанат Ая апа? Жақсы шүкір, қалай өзің? Сізден бір кешірім сұрап кетейін деп алдында сіз Саламат Ая деп қойып па? Сол мен Саламат деп ойлап жүрмін ғой сосын. Сен Салтанат деп ойлап жүрмін ғой енді. Сізден сіз баяғыдан танимын ғой. Андай әндеріңіз тыңдаймын ана. Нормально, братишка, келесі атын дұрыстап жаттап жүр. Фанатыңызбын ғой, жаңа жерледім, жездемді деген әніңіз. Қандай еді? Дұрыс. Жерледім, жездемді, өрдені, жаман Қаттап алмайсың енді фанатым болсаң. Менің атымнан сыйлық сізге. Дентеларттың атынан. Концертке спонсор екен. Түсіңді жу деп соңыда маған. Жоқ, мынау дейтін зат қандай? Алдында что-то не то сезіп қалдым ғой аузымда. Неге именно не? Мынау денталарттық қандай денсаулық үшін ғой, бәрі денсаулық үшін алып қойық деген сияқты ғой, мынау дейтін типа. Алып қояғың бар ма енді? Табиғи. Ренжіс жоқ қада? Спасибо.